Ақырын жүрші, топас. Қай есік екенін де білмейсің ғой. Айтқаның болсын. Мына есік пе? Иә, дәл өзі. Ашыңдар! Осында тұратынына сенімдісің бе? Жеміс, айтып тұрмын ғой мен. Ашыңдар! Кім бұл, шешең амы? Сиджей, қотағыма келдің. Сігіліп кетші әрі. Тоқта, күте тұр, досым. Өмір бойы дегенің қайда қалды, нигер? Базар жоқ, көше бұл маңызды нәрсе. Бірақ ақша көтерудің не екенін сен ешқашан түсінбессің. Ал енді амыңды ақтарып кетпегенімше, үйімнен сігіліп кет. Қабақ аю, мұнда келіп кетші. Ей, аю! Үлкен аю, бұл сен бе? Бауырым, сен әлі бізбен біргесің бе, әлде жоқ па? Жоқ, аюға бар керегі шөп шегу мен менің үйімді тазалап жинау. Солай ма, қабақ аю? Дәл солай. Дәл солай кім? Дәл солай, мырза. Енді бар да әжетхананы жылтыратып қой, шешеңнің амы. Жоқ, шеше. Шешесі. Аю, жүр деймін. Барлығы көңіл көтергісі келеді, Сижей. Кейін көрісеміз. Бізден аулақ жүретін